Сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгінгі біздің видеомызға қош келдіңіздер. Так, бүгінгі біздің тақырыбымыз әдеттегідей ерекше. Тақырып: менің студенттерім мен басқа студенттердің бес айырмашылығы. Ендеше, кеттік. Біріншісі: менің студенттерімнің мышлениесі өзгеше болады. Яғни мышление не айтамыз? Мышлениеге ол сіздердің насмотренностьтарыңыз, ол сіздердің ойлау қабілеттеріңіз, ол сіздердің видеоны қалай қымбат жасауға болады, қалай арзан видео жасамауға болады. Міне, то есть «я не учу снимать дешево» деген тема ғой, түсінікті ма? Осы бойынша біз толыққанды студенттерімізге кәдімгідей бастан бастап, кәдімгі элементарный носки киюден бастап, киім киюге дейін, именно видеосын қымбат қылып жасауға дейінгі уровеньнің бәрін жасап беретін боламыз. Енді сіздер осы мышленияның бәрін толыққанды трансформация болып өзгергеннен кейін, бізде екіншісі: біздің курсқа келгеннен кейін, яғни біздің студенттеріміз клип, фильм түсіретін болады. Енді қазір байқасаңыздар, қазіргі уақытта телефонның қабілеті фильм, клип түсіруге жетеді. Мен арнайы америкалық курстарды сатып алып, өзім соның бәрін, білімдерін алып, именно студенттеріме сол білімдерін беріп жатырмын. Олар кәдімгідей уже фильм, киношный стильде түсіру техникаларын, киношный стильде композицияны құруды, киношный стильде цветокоррекция, яғни видеоны бояу, киношный стильде сіздердің жасаған видеоларыңыздың звуктарын, саунд дизайн, музыкаларын кәдімгідей мықты, сапалы, қымбат көрінетін, қымбат болып естілетін және қымбат болып көрінетін видео жасап үйренесіздер. Яғни қазіргі уақытта уже реально клип, кино түсіру прямо бүйтіп түсіруге болады, потому что бір клипқа сіздер қазіргі уақытта ең кемінде 500 мың теңгеден бастап 1,5-2 миллион теңгеге дейін бір клипке алуға болады. Тем более қазір Қазақстанда клип түсіру, телефонға түсіру, қазіргі уақытта бұл нарық вообще голубой океан. Бұл жерде уже ешкім, ешқандай конкуренция жоқ, конкуренция ноль. Сол үшін сіздер именно дәл қазір осы салаға кіру керексіздер, түсінікті ма? Енді кеттік. Үшіншісі: сіздер уже клип түсіріп, кино түсіріп болғаннан кейін, мышлениенің бәрін қалыптастырғаннан кейін, сіздерде уже біздің керемет сабағымыз бар, ол YouTube. Яғни Ютубқа мобилография плюс YouTube, бұл екеуін қосқан кезде енді мощный, бомбезный контент шығады. Сіздердің өздеріңіз жасаған бүкіл опыттарыңызды, үйренген опыттарыңызды, трансформацияларыңызды, клип, кино түсіре алатын әртүрлі техникаларыңызды өздеріңіздің YouTube канал ашып, оны уже Ютубқа ақша түсетіндей монетизациясын қосқаннан кейін, сіздерге YouTube арқылы уже ақша табуға болады. Сіздер уже кәдімгі полноценный ютубер боласыздар. Байқасаңыздар, америкалық Ютубта контенттер өте көп, ал именно қазақша контент вообще жоқтың қасы. Енді мен осы мобилографиядағы қазір YouTube каналымда, YouTube арнасында Қазақстандағы номер бірінші. Қазір мобилография десе, сразу біздің канал бірінші шығады, өзіңіз де байқаған шығарсыз. Осы мен бастағаныма 3 айға болды. Осы 3 айдың ішінде бізге уже, біздің YouTube каналымызға уже ақша түсіп жатыр. Яғни бізде уже просмотрдан, рекламадан, әртүрлі өзіміз жасаған контенттерден, клиенттерімізден ақша түсіп жатыр. Міне, достар, сіздер де дәл осындай видео контент YouTube арқылы жасай алатын боласыздар. Енді осының барлығын сіздер жасап болғаннан кейін, біз полный студентті нөлден бастап клип, фильм түсіруге дейінгі және біз студенттерге клиент тауып беру жөнінде де оның бәрін қарастырып қойдық. Қазіргі уақытта заказчиктің де, мобилографтың да болі бар. Ол заказчиктің болі: сапалы видео жоқ, яғни сапалы мобилограф таба алмайды. Ал мобилографтың болі: ол не істейді? Заказ таба алмайды. Екеуінің де болі бар. Осы екеуінің болін шешімі ретінде біз сіздерге арнап арнайы мобарный приложение жасап қойдық. Яғни бұл приложениеде сіздер уже курс оқығаннан бастап бүкіл жағдайдың бәрін істеп тастағанбыз. Курс оқисыз, ішінен чек-листтерді көшіресіз, кітап оқисыз, ішінде әртүрлі жаңалықтар естіп отырасыз. Одан кейін барып, курс оқып болғаннан кейін, сіздер бос жүрмеу үшін біз сіздерге арнайы заказ алатын функцияны қосып қойдық. Заказ алатын функция — бұл вообще дүниежүзінде жоқ функция, ешқандай мектепте кездеспейді. Бұл тек қана бізде ғана, мобарми мектебімізде ғана бар. Осы функцияны біз қостық. Сіз бізге келесіз, курс оқисыз. Курс оқып болғаннан кейін біз студенттерімізге арнайы тек қана бізде ғана бар приложение жасап шықтық. Ол жерде сіз заказ аласыз. Қазақстанның кез келген қаласынан, любой қалада жүрсеңіз, сізге заказдар шығып тұратын болады, достар. Енді осының барлығын жасап болғаннан кейін бесінші уровень, бесінші айырмашылық — ол бізде клиент табатын, мынау заказдан бөлек, біздің приложение бөлек, клиент табатын тағы да арнайы бір мощный фишка жасап қойдық. Енді, достар, мұндай фишка еш жерде қайталанбайды, еш жерде жоқ. Біз қазір бірінші рет осыны уже сабағымызға енгізейін деп жатырмыз. Ол фишканы енді сабақ кезінде толыққан айтып беретін боламын, ол қандай фишка екенін. Прям клиенттер, сіз бір клиент емес, екі клиент емес, сізде реально уже 15, 20, 30 шақты клиенттерге одновременно уже мықты, отказ бермейтін приложение ұсыныс жасай алатын боласыздар. Осының барлығын біз біріктіріп, арнайы бір үлкен экосистема жасап жатырмыз, достар. Так что біздің студент болатын болсаңыз, мен сізді құттықтаймын. Сізде осындай керемет, керемет мүмкіндіктер күтіп тұр. Енді, достар, осындай бес айырмашылық сіздерге айтып бердім. Дальше Ютубта тағы да сіздерге арнайы қандай проблема бар, мобилография бойынша қандай проблема бар, видео түсіру бойынша ма, бояу бойынша ма, приложение бойынша ма, там заказ ала алмайсыздар ма, клиенттермен сата алмайсыздар ма қымбатқа, соның барлығын төменге комментарийға жазып кетіңіздер. Мен сіздерге келесі видеода сол сұрақтарға жауап беретін боламын. Ендеше, жолыққанша, сау.